Жыл басынан бері Түркістан облысында 20 адам суға кеткен. Олардың 15-і кәмелет жасына толмаған балалар екен анықталып отыр. Өңірдің төтенше жағдайлар департаменті суға батқан балалардың барлығы дерлік ата-ана назарынан тыс суға түскенде жазатайым оқиғаның құрбаны болғанын айтады. Осыған орай өңірдегі су айдындарында қауіпсіздік шаралары күшейтілетін болады. Шомылуға арналған арнайы орындар ашылмақ. Ол жерлер арнайы құтқарушылармен қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ қайғылы оқиғалардың тағы бір себебі азаматтардың судағы қауіпсіздік ережелерін дұрыс ескермеуі. Талдау көрсеткенде суда қайғылы жағдайлардың басты себептері ол біздің халықтың және балаларымыздың судағы қауіпсіздік жағдайларын толық түсінбеуі. Еске сала кетейін, суға түсуге тыйым салынады деген белгілер орнатылған жерлерде шомылуға, жүзудің шекарасын белгілейтін қалқы белгілерден кейін жүзуге, демек шекарадан асып кетпеуге, суға қайықтардан, катерлерден, жағажайлардан басқа да қауіпті жерлерден секіруге, жол бермеуге шақырамыз.